Саламатсыздар ма, құрметті әріптестер, ұстаздар. Қазір шілде айында білесіздер, мұғалімдердің біліктілігін бағалау тесті болып жатыр. Баршаңызға сәттілік тілеймін. Енді сіздердің өтініш Мақсат ағайдың YouTube каналын, яғни қазақ тілді YouTube канал контентін қолдап, лайк басып, тіркеліп, пікір жазып қойсаңыздар, өте үлкен рахметімді айтамын. Бұл есептер 100% келеді. Енді бүгін бірінші рет осы Anchor тесттерін салып жатырмын. Сіздермен бөлісейін деп алда уақытта салатын боламыз. Сол үшін каналды дамытып отырыңыздар, қолдау көрсетіп. Енді қателіктер болса, комментарияға жазсаңыздар болады. Бір-бірімізбен тәжірибе алмасу мақсатында. Бірінші есепте ABC және DEF деген үш бұрыш берілген. ABC және DEF үш бұрышы берілген. Мына A бұрышымен D бұрышы өзара тең, S бұрышымен F бұрышы өзара тең болады екен. Сондай ақ A-сы мен DF қабырғасы да өзара тең. Енді E бұрышын табуымыз керек екен. Бұл қандай ережені еске түсіреді әріптестер? Егер үш бұрыштың бір қабырғасы мен оған іргелес екі бұрышы, екінші бір үш бұрыштың бір қабырғасы мен оған іргелес сәйкес бұрышына тең болса, онда бұл үш бұрыштар өзара тең болады деген ереже бар еді. Олай болса, мына жер бізде 72, мына жақ 63 дейді. Мына жақта дәл сондай болады. 72 градус, 63 градус. Мына E бұрышын табу үшін не істейміз? 180 градустан азайтамыз. 72 градус пен 63 градустың қосындысын. Бұл кезде 45 градус шығады. Бұл есептің жауабы V вариантында тұр. Келесі екінші есеп. ABC-ды 4 бұрышына дейді. Осындай бір 4 бұрыш берілсін. Шеңбер іштей сызылған дейді. Бізде ереже бір ереже еске түседі. Қандай жағдайда төрт бұрышқа іштей шеңбер сызылады? Мына тұрған қарама қарсы қабырғалары өзара тең болған кезде қосындысы. А-ды 4 см, А-ды 3 см, мына 10 см. Мына жерді табуымыз керек. Бұл деген сөз мына екі қабырғаның қосындысы тең болу керек. Өрнек құрастырамыз. А-дыға қосамыз осыны. Сол кезде А-ды мен С-дының қосындысын беру керек. Енді А-ды бізде 4 см, В-сы белгісіз, X-ына 3, наша 10 см. Осы жерден жауабы 9 шығады. Сонда В-сы қабырғасының ұзындығы 9 см-ге тең болады. Келесі үшінші есепке өтеміз. Бұл бізде B квадрат теңдеуге келеді әріптестері. X плюс 1-дің квадратын Т деп жаңа айнымалы енгізейік. Сол кезде Т квадрат плюс 2Т минус 24 тең 0 деген диск квадрат теңдеу шығады. Осы жерден дискриминант таба салайын. Сол кезде 2 минус X. Не жазып қойдым? 4 болады, плюс 96 тең 100 болады дискриминанттан. Енді Т1 мен Т2-ні табамыз. Сол кезде минус 2, 100-ден 10 шығады. Бұл есепте сонда Т1 мен Т2-ні түбірлері минус 6 және 4 болады. Минус 6-ны біз алмаймыз мына жерде. Өйткені қандай да бір санды квадраттан кезде минус 6 деген мән шықпайды. Сонда x плюс 1-дің квадраты деген сөз ол плюс минус 2-нің квадратына тең болады. Мына жерде 4-ті қоямыз. Сол кезде бір жауабы x плюс 1-ден 2 болады. Бұл жерден 1 шығады. Ал екінші жауабы x плюс 1-ден минус 2. Бұл жердегі мән минус 3 болады. Енді екеуінің қосындысын тапқан кезде бірге минус 3-ті қосқан кезде минус 2 шығады. Міне бұл есептің жауабы минус 7. Келесі мына бір теңсіздігін қанағаттандыратын мәндер жауабын тап дейді. Бұл жерді шешу үшін мен минус 1-ге көбейтіп жіберейін әріптестер. Бірден көбейте салайын. Сол кезде y квадрат минус 2y минус x минус 2. Сонда теңсіздік белгісі өзгереді. Енді тағы бір мына жерде амал орындау керек. Мына минус 2 деген сөзді плюс 1, минус 3 десем ол қайтадан нені береді? Қайтадан минус 2-ні береді. Не үшін олай істедім? Өйткені мына y квадрат минус 2y плюс 1 деген сөз ол y минус 1 өрнегінің айырмасының квадратын береді. Сонда мына минус x-ті мына жаққа өткізетін болсақ, плюс x плюс 3-ті береді. Енді біз бұны есептеп жатпай-ақ, мына жауабы А вариантын болатынын дәлелдеп көрсете салайық.
Ол үшін y-нің орнына мынаны қоясыздар, x-нің орнына мынаны қойсаңыздар, мына теңсіздікті қанағаттандырады. Кәдімгі арифметикалық амалдар, амал ретінде орындай саласыздар. A варианты болады. Келесі бізде соңғы есеп. Енді бұл есеп бізде келеді әріптестер, оқушыларында оқытысында көп кездеседі, екі есептен. Бұл есептің өзінің арнайы формуласы бар. Бұл формуланы қазір еске түсіріп жазып көрейік. Жазықтықтың жалпы теңдеуін жазу формуласы. X нәле бой қосылған V нүктесі. Бұл жерде y-y нәле бой болады. Қосылған S, Z нәле бой тең нөл болады. Енді мұндағы A дегеніміз өз көрініп тұр міне. A дегеніміз мына ненің мәндері бізде. Енді нормал вектордың мәндері мына A болады. Мынау V болады, мынау S болады. Ал M нөлевой нүктесінің координаталары X нөлевой, мына Y нөлевой, мына жақта Z нөлевой болады. Енді осы формаға қоямыз. Мына жерде A деген орнына 2-ні қоямын. Көбейтілген X минус X нөлевой орнына 1-ді қоямын. Плюс V орнына 0-ді қоямын. Сонда Y минус 3 болады. Плюс S орнына минус 3-ді қоямын. Көбейтілген Z минус 2. Тең 0. Енді осы теңдеуді ықшамдауымыз керек. Мына жерде 2x минус 2 болады. Мына 0-ді мына өрнекке көбейткен кезде 0-ді береді. Ал минус 3-ті z-ке көбейтсек минус 3z, одан кейін плюс 6-ны береді. Тең 0. Енді осыны ықшамдаймыз. Сол кезде 2x минус 3z плюс 4-ті береді. Тең 0 болады. Так, осы есептің жауабы бізде A вариантында тұр. 2x минус 3z плюс 4 мен A вариантында тұр. Сіздер бұл жерде әріптестер мына формуланы, яғни жазықтықтың жалпы теңдеуін формуласын білсеңіздер жеткілікті. Осы формуланы сақтап алыңыздар. Ал бүгінге осы. Сау болыңыздар. Құдай қаласа тесттен барлығын сәтті өтіп, өздеріңіз қалаған санатты ала беріңіздер. Егер бүгінгі сабақ сіздерге ұнаған болса, лайк басып, пікір жазып, қазақ тілді YouTube контент арнасын бірге дамытайық. Келесі сабақтарда кездескенше.